Карантин жағдайына кез келген кәсіпкерлік бейімделе алмайды. Әйтсе де біздің бүгінгі кейіпкеріміз Әлібек Есенов өзінің оқу орталығын бірден қашықтан білім беретін жүйеге айналдыра алды. Осылайша ол өзінің кәсібін сақтап қалды. Бүгін осы кейсті талдайтын боламыз. Армысыздар, эфирде Замандас Live, біз үйден эфирге шығып отырмыз. Ал хабарымыздың кейіпкері оқу орталығының басшысы Әлібек Есенов. Әлібек Есенов кәсіпкер мотиваторы. Оқу және тестілеу орталықтарының жетекшісі. Финляндия, АқШ, Жапония, Германияның білім жүйесін зерттеп, ең өзекті әдіс-тәсілдерін Қазақстан нарығына енгізген. Ұстаздар, ата-аналар және оқушыларға тренинг өткізумен айналысады. Үйленген бір баласы бар. Әлібек, саламатсыз ба? Сіздің оқу орталығыңыз мектеп түлектерін тестілеуге дайындаумен айналысады. Қазір карантин жағдайында қалай жұмыс істеп жатсыздар? Біз 15 марттан кейін, барлық мектептердің бәрі жұмысын тоқтағаннан кейін, Қазақстан бойынша балаларымызды дистанционныйға и плюс онлайн өткіздік. Өйткені ауданнан бізге бүкіл Қазақстаннан келіп оқиды ғой. Оларда даже WhatsApp-ны өзі ұстамайды. Сол үшін біз ол балаларға YouTube-қа видео арқылы, лайфпен, телеграмдармен мұғалімдер барынша жағдай жасап жатыр, мүмкіндігінше. Әрине, офлайндағыдай болмайды, бірақ дегенмен де салыстырма түрі қарайтын болсақ, ата-ананың барлығы риза, особо қатты үлкен проблема болып жатқан жоқ, оқушыларымыз да риза. Өйткені аналогично дейді ғой, Қазақстанда бүйтіп қарайтын болсақ, өте жақсы, өте сапалы, мықты мұғалімдермен түсіп жатқан ол біздің компаниямыз, біздің мектептеріміз деп ойлаймын. Онлайн білім берудің артықшылықтары мен кемшіліктері қандай? Онлайнның плюстары бар, ол балаларға өте ыңғайлы. Бүкіл әлемде негізі онлайн мықты болмаса, бүкіл әлемде үндістер мен қытайлар топ IT компанияның барлығын басқармайтын еді. Өйткені олар Үндістанда білесіздер, көбісі кедей болғандықтан онлайн оқиды. Яғни бұл жерде кедейлікті айтып тұрған жоқпын. Просто ол жақта адамдарға Гарвардқа, Стэнфордқа, АқШқа барып оқуға тек қана бақуатты адамдар жағдай жетеді. Сол тұрғыда мен онлайнның бірнеше плюстарын айтқым келеді. Біріншіден онлайн арзан болады. Екіншіден өзіңе ыңғайлы уақытта оқисын, үшіншіден қалаған сабақты қалаған уақытына қойып боласын. Ал егер оның кемшіліктерін айтатын болсақ, әрине түсінбейтін балалар, лес алмайтын балалар болады ғой енді. Әдеттегідей емес, сәл-сәл кеш қабылдайтын балалар, оларға мұғалімнің внимания жетіспейді, көп балаларға контроль жетіспейді. Жалпы біздің қазақтың балаларында проблема. Өйткені бізде постоянно бүйтіп қадағалап отырмаса, постоянно бір контроль болмайтын болса, балалар көбісі расслабуға ұстап қалады. И сондай нәрсе болмас үшін сол тұрғыдан ол онлайн балаларға кішкене босантып жібереді. А дисциплинасы дұрыс оқушы болатын болса, в принципе проблема жоқ. Дисциплина мықты болса, онлайн мынандай. А дисциплина болмаса, әрине офлайн күшті әдеттегідей. Қашықтан білім беруге ауысу жұмыс процесіне қалай әсер етіп жатыр? Табыстарыңыз қаншалықты өзгерді? Табыс әрине ол төмендеді, әлдеқайда айтарлықтай төмендеді. Процентпен айтатын болсақ, елуден де төмендеп кетті, жартысынан көбірек яғни. Бірақ бұл жерде мен айтқым келеді, біздікі завод емес, фабрика емес, өндіріс орны емес, бала болғаннан кейін біз табыс маңызды емес. Біз мақсатымыз қазір ОБТ-ға, НИШқа, КТЛ-ға балалар тапсырады ғой. Әсіресе ОБТ-ға қанша мың балалар үміт артып отыр бізге, сенім артып отыр. Осы 10 жыл бойы сенген сенімден біз биыл ақтағымыз келеді. Сол үшін біз ақшасына қарап жатқан жоқпыз. Ата-аналардың, оқушылардың барлығын жағдайын жасап, мақсатымыз балаларды аман есен алып шығып, жақсы Қазақстанның топ мықты университеттеріне түсіру. Жылдағы жасайтын жұмысымызды биыл да абыроймен, мақтанышпен алып шыққымыз келеді. Сол үшін біз табыс төмендеуі бізге жұмыс жасауымызға қатты әсер етпейді. Әрине мүмкін мәртебе майдың 22-сен деп айтты, сол кезде тоқтағаны дұрыс. Ал егер ары қарай созылатын болса, сентябрьге дейін, онда кішкене жаз айларында сабақтар бәрі тоқтайды ғой. Ол кезде кішкене қиындықтар одан да бетер қиын жағдайға түсуіміз мүмкін. Бірақ бізде ештеңе тоқтап кетпейді. Әрбір қиын жағдай бізді наоборот шыңдайды деп есептеймін. Сол үшін бұндай нәрсеге мен қатты мән бермеймін. Тестілеуге дайындалып жүрген биылғы түлектерге қандай кеңестер берер едіңіз? Тестілеуге дайындалып жүрген оқушыларға осы уақытқа дейін ауданнан келе алмаймыз, мүмкіндігіміз жоқ, бағасы қымбат деп айтатын. Өте мықты, өте сапалы, қанша мың балаларды оқытып жатқан Есенов онлайн деген платформа бар. Сол платформаға тіркеліп, ол жерде YouTube-пен сабақ жүреді, лайфтармен сабақ жүреді, телеграммен жүреді. Әр оқушының 5 пәннен әрқайсысының жеке-жеке өзінің кураторы болады. Сол үшін Есенов онлайнға тіркелетін болса, кез келген бала деңгей төмен болсын, таңбаны жатамасын, мектебі сенбеген болсын, атанасы үмітін артпай, сен алмай, грантқа түсе алмаймын деген қорқыныш болса да, олардың барлығы қорқыныштарын жеңіп, грантқа түседі деген мен үміттемін. Сол үшін Есенов онлайнға тіркелуге бүкіл оқушыларға кеңес беремін. Біздің елдің білім жүйесіне қашықтан білім беруге дайын емес деген сындар айтылып жатыр. Осыған не деуге болады? Мен қолдаймын. Өйткені басында онлайн деді, онлайн мен дистанционы қашықтан оқыту айырмашылығы бар ғой. Өйткені анау түсіріп қойған сабақтар болса, мына жерде тірі сабақтар жетті, онлайн лайв болады. Бірақ бізге ол қатты әсер еткен жоқ. Өйткені осы уақытқа дейін мен 38 елді араладым. Онлайнды қалай оқыту керек, қалай подход жасау керек, оның барлығын біз білетінбіз. Осы уақытқа дейін тақта біз платформамыз дайын болатын, сол үшін бізге қиындық болған жоқ. А в целом Қазақстанда жалпы негізі дайын емес. Оны шындық айту керек, жасыратын ештеңе жоқ. Бізде дайындық өте төмен, өйткені адамдар оған сенбейді, адамдар керек болса даже телеграмды қалай қолдану керек екенін түсінбейді. Даже кейбір кісілер бар, WhatsApp-та шамайтындар бар. Өйткені кішкентай балалар біз дайындаймыз ғой. Олар көбісі өздері телефон болмағандықтан ата-анасымен жұмыс істейміз. Өте қиын жағдайлар бізде бар. Өйткені біздің әлі менталитет ол нәрсеге онлайнға сенім бізде әлі қалыптаспаған. Жалпы біздің компания ретінде қарайтын болсақ, Қазақстан бойынша 125 Юстади компаниясы бұл нәрсені біз қатты сезген жоқпыз. Өйткені принципе бұл нәрсеге біз дайын болатынбыз. Карантин енгізілгелі бері шетелде оқуға кеткісі келетіндердің жоспарлары өзгеріп жатыр. Бұл сіздердің шетелдік емтиханға дайындалушылардың саны азайып кеткен жоқ па? Жоқ, бұл ештеңге әсер етпейді, өйткені карантин ол тек Қазақстан емес бүкіл әлемде болып жатқандықтан көп жерлерде жеңілдіктер жасалып, дедлайн сроктар ұзартылып жатыр. Сол үшін бұл қатты кедергісі бар деп ойламаймын. Жалпы карантин біткеннен кейін көреміз, жұртпен көреміз, бір мәнісі болады деп карантинге ыңғайласудың қажеттілігі жоқ. Өйткені карантин бізден сұрамайды қанша уақыт болатындығын. Сол үшін тек қана сәттілік тілеймін, құрметті ата-аналар. Біз тек қана үйде отырып, демалып, адам демалғаннан да тамақ жегеннен шаршайды ғой. Сол үшін өзімізді жетілдірейік, дамытайық, бала шағаларыңызды қадағалаңыздар. Оқушылар, сендерге тілерім, карантинде басқа деп, бұл наоборот керісінше, уақыт көп, мүмкіндік бұл нығметте пайдаланыңдар. Максимально өздерін жетілдіріп, дамытыңдар. Карантин деген бұл наоборот мүмкіндік, уақыттарын көбейіп жатыр. Сол үшін бұл нәрсенің барлығын максимально грантқа түсуге, мықты топ университетке түсуіне тырысыңдар. Барлықтарына сәттілік тілеймін. Кәсібі күйреп тұрған бизнес өкілдеріне қандай кеңестер берер едіңіз? Бұл жерде кәсібі күйреп тұрған кезде барлық кәсібі мәземесі деп ойлаймын. Жалпы кез келген кәсіп ол кішкене болса да ол барлық аударалып жатыр, ущерб алып жатыр. Бірақ бұл жерде ескеру керек. Бұрындары мысалы ресторан, баня, бізде шаблон бизнестер өте көп қой. Елдердің барлығы ойлайтын тек қана ораза кезінде демалып қалған кезде жұмыс жасаймыз деп. Бұл бізге челлендж болды. Өйткені кәсіпке деген соңымыз ерекшелік қой. Кез келген ударды біз қабылдай алу керекпіз. Бұл өте дұрыс нәрсе, бұл нормаль нәрсе, бұл қалыпты нәрсе деп қабылдау керекпіз. Өйткені әрбір сәтсіздік бақытқа деген бір қадам. Сол үшін бұл нәрсеге бола біз бизнесімізді тастамау керекпіз, бұл нәрсеге бола біз үмітімізді үзбеу керекпіз, ары қарай кәсібімізді дамытып, керісінше адам қиналған сайын, келісесіз бе, адам кез келген адам сұраса қиналғанын бәрі еске алады. Мен ата-анамнан сұрасам да, 92-ші жылы қиналушы едік, бүйтуші едік, бәрі есінде. Бір бақытты сәттер есімізден шығып кетеді. Қазір адамдар керек болса мен әйел магазинге барғанын ләззат алады. Өйткені оның қадірін түсініп жатырмыз. Көшеге ескі шыққаннан ләззат аламыз да, өйткені бұл нәрсені біз сезбегенбіз. Қай кезде сездік? Қолымыздан ол бақыт кеткен кезде сездік. Сол сияқты бизнесті біз всегда дайын болу керекпіз. Ешкім уверен болмау керек. Өмір бақи бизнесім жүреді деген түсінігі жоқ. Кез келген бизнес белгілі уақыттан пикқа шығады, шыңға барады, одан кейін құлайтын уақыттар болды. Сол үшін құлатпас үшін үнемі осындай қысылтаяң, қиын кезеңдерге дайын болу керекпіз. Бұл шопақ дүние. Бұл өтетін нәрсе. Өтеді, кетеді. Кейін барлығын сіздер мақтанышпен айтатын боласыздар. Егер бұл нәрсеге қазір төтеп берсеңіздер, сабыр етіңіздер, не просто сабыр сөзбен, ал іспен көрсетіңіздер. Мықты кәсіпкер екендеріңізді осы жерде көрсететін үлкен мүмкіндік туып тұр. Әлібек, сұхбатыңызға рахмет, ісіңіз табысты болсын. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Жақсылықта көріскенше сау болыңыздар. Ынта болса адамда, қиын іс жоқ ғаламда. Біздің кейіпкеріміз кез келген жағдайға бейімделуге болады дейді. Өйткені ол өзінің орталығынан білім алып жүрген жастар мен оқытушылардың алдында өзінің басшы ретінде жауапкершілігін терең сезінеді. Сондықтан кәсібін тоқтатпай, бар мүмкіндікті пайдаланып, бизнесін жүргізіп жүр. Эфирде Замандас Live бағдарламасын тамашаладыңыздар. Келесі көріскенше сау-саламат болыңыздар.